Ерте ояндым, ойладым, жете алмадым. Етек басты көп көрдім елден бірақ. Менің ақындыққа әуестігімнің бәрі Барласпенен Байкөкшені кездестіргеннен бастау алды. Ол уақытта мен қаладағы медреседен енді бері келген бетім едім. Ол кезде заман бөлек, тіпті адам бөлек секілденеді. Мен жастық шағымда қатты сағындым. Сол уақытта жұрт алдынан шығып айтқан қоңыр үнді даусымды сағындым. Жүректен тербеп, шымырлап бойға жайылған, қиуадан шауып қисынын тауып, тағыны жетіп қайырған. Толғауы 90 қызыл тіл сөйлеймін десең өзіңді. Өткірдің жүзі, кестенің бізі, өрнегін сендей салалмас. Білгенге маржан, білмеске арзан, надандар бақырау алалмас. Қиналма бекер тілмен жақ, көңілсіз құла ой бола. Басында ми жоқ, өзінде ой жоқ, күлкішіл кердең наданның. Көп айтса көнді, жұрт айтса болды, әдеті надан адамның. Ойда қайрат, ойда көз болмаған соң айтпа сөз. Қайнайды қаным, ашиды жаным, мінездерін көргенде. Жігерлен сілкін қайраттан беркін, деп насихат бергенде. Ұятсыз арсыз салтынан қалғып кетер артынан. Жүрегімнің түбіне терең бойла, мен бір жұмбақ адаммын, оны дойлы. Соқтықпалы, соқпақсыз жерсемізді, мұнымен жалғыз алыстың кінә қойма. Сен пас болған неге, өнерпаз болсаң арғылан. Сен де бір кірпіш дүниеге кетігін тапта, барғылан. Қайрат пен ақыл жолда бар, қашқанға да қуғанға. Әділет шапқат кімде бар, сол жарасып туғанға. Бастапқы екеу соңғысыз біте қалса қазаққа. Алдың жалын, артын мұз барар едің қай жаққа. Пайданы көрсем бас ұрып мақтанды іздеп қайғылма. Мініңді ұрлап жасырып, майданға түспей байгылма. Өзінде бармен көзгіріп, артылам деме өзгеден. Күндестігін қоздырып, азапқа қалма езбеден. Ақырын жүріп анықпас, еңбегін кетпес далаға. Ұстаздық қылған жалықпас, үйретуден балаға. Сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап, әуретеді ішіне құлық сақтап. Өзіңе сен, өзіңді алып шығар, еңбегімен ақылын екі жақтап. Ішінде болғанда, күгірі шалғын бәйшешек ұзарып өсіп толғанда, күркіреп жатқан өзенге көшіп ауыл қонғанда, шырқап жатқан жылқының шағынан жоны қылқылдап, ат айғырлар биелер, бүйірі шығып ыңылдап, суда тұрып шыбындап, құйрығымен шылпылдап, арасында құлынтай айнала шауып бұлтылдап, жоғары төмен үйрек қас ұшып тұрса сымпылдап, қыз келіншек үйтіген айнала басып бұлтылдап, білегін сыбанып, әзілдесіп сыңқылдап, мал ішінен айланып, көңілі жақсы жайғанып, байда келер ауылға, аян жылы жол болды. Сұр бұлт түсі суық қаптайды аспан, күз болып дымқыл тұман жерді басқан, білмеймін тойғаныма, тоңғаныма, жылқы ойнап бие қашқан тай жарысқан. Жасыл шөп, бәйшешек жоқ бұрынғыдай, жастар күлмес, жүгірмес бала шулай, қайыршы шал кемпірдей түсі кетіп, жапырағынан айрылған ағаш қорай. Біреу малма сапсыйды салып иін, салбыраңқы тартыпты жыртық киім, енесіне ертіп шуда жүрді, жас қатындар жыртылған жабай киім. Жазғы тұры қалмайды қыстың сысы, масатыдай құлпырар жердің жүзі, жан жануар, адамзат, анталасы, атанадай ел жүрер күннің көзі. Жаздың көркі енеді жылқысымен, жайрандасып жаз күлер құрбысымен. Көрдем жаңа
тұрғандай кемпір мен шал жалғандасар өзінің тұрғысымен. Қырдағы ел ойдағы елмен араласып, күлімдесіп, көрісіп, құшақтасып, шаруа қуған жастардың мойны босап, күлімдесіп, көрісіп, құшақтасып, түйе боздап, қой қоздап, қорада шу, көбелек пенен, құс пенен, сайда, туду, гүл мен ағаш майысып, қарағанда, сыбдыр қағып, бұрандап, ағады су. Ақ киімді денелі, ақ сақалды, соқыр мылқау танымас тірі жанды. Үсті басы ақ қарау, түсі суық, басқан жері сықырлап келіп қалды. Дем алысы үскірік, аяз бен қар, кәрі құдан қыс келіп әлек салды. Ұшпадай бөркін киген оқшыр айтып, аяз бенен қызарып ажарланды. Бұлттай қасы жауып екі көзін, басын сіріксе қар жауып мазаңдалды. Борандай бұрқсақ етіп долданғанда, алты қанат ағорда ишай қалды. Әуес көріп жүгірген жас балалар, беті қолы домбығып үсік шалды. Шидем мен тон қабаттап киген малшы, бет арғарауға шыдамай терс айналды.